Саламатсыздар, құрметті клиенттер. Біз қазір заттардың атын жазып іздеуді үйренеміз, иә? Ол үшін Google переводчикті телефондарыңызға жүктеп алған болуларыңыз керек міндетті түрде. Осыны басып кіреміз. Кірген соң мұнда жазамыз. Жазудан бұрын мұнда қазақ тілі, мұнда Қытай тілі. Болмаса мына жаққа орыс тілін тұрақтандырамыз. Болмаса қазақ тілін тұрақтандырамыз. Ал қарсы жағына Қытай тілі міндетті түрде тұрақтандырамыз. Сосын мұнда қаламның белгісі тұр, иә, осы жерге жазамыз. Жаңағы туылған күн тартуы деп жаздым. Мінекей қытайшаға аударды. Шөрлеу дейді. Сосын мына жерде көшірме. Осының көшірмесін жасаймыз. 1688-ге кіреміз. Алғашқы сабақтарда үйреткендей мына жерде көрсетілген фотомен іздеу, жазып іздеу деп айтқанбыз. Осы жерге жазып іздеуге қоямыз жаңа көшірмемізді. Осы жерді басып тұрсақ келеді. Көшірмесін қоямыз. Мінекей көптеген тізімдіктер шықты, иә? Мінекей қыз досыңа дейді, балаларға дейді, басқа, иә? Достарыңа дейді, сол сияқты сыйлық жасайтын түрлерге бөлініп шықты. Осының ішінде енді біз біреуін таңдап аламыз. Түрлі сыйлықтар шықты, сыйлықтар топтамасы. Осының ішінен өзіңіз ұнатқан сыйлық жасағыңыз келген адамға таңдауыңызды жасасаңыз болады. Бұл арада да сол мына белгілерге қарау керек. Бұқаның бас суреті бар ма, сатылымы қандай, соларға назар аударуларыңыз керек, иә? Заттың сапалы жақсы келу үшін. Мына қуыршақ таңдап көрейік. Үштіктен жоғары алу керек дейді. Бұны сөйлесіп көруге болады. Екі түрлі бағамен тұр екен. 17-де 388 юан дейді. Қытайдың ішкі доставкасы 8 юан дейді. Барлығын көрулеріңіз керек. 90 күн ішінде 2 рет сатылым жасаған. Мұнда размер бойынша екен, бағасы 80 сантиметрлік үлкендікте болса 33 юаннан басталады екен. Ары қарай 2 метр 60 сантиметрге шейін бар екен, 388 юан. Солай әр түргі, әр светтер енді осылай таңдау жасайсыздар.